Түркістан облысының 5 жылдығына орай Фараб Әмбебап ғылыми кітапханасы мен Республикалық ақылдым журналы бірлесіп балаларға арналған облыстық «Ақылды балаға ақылдым» атты байқауын жариялаған болатын. Осыған орай, Кентау қалалық орталықтандырылған кітапханасы қалалық «Ақылдым» акция байқауын ұйымдастырды. Байқау 3 кезең бойынша өтті. Бірінші кезеңде қатысушылар «Ақылдым» журналымен қалай танысқаны жайында бейнеролик түсірсе, екінші кезеңде қатысушылар өз қиялымен ертегі құрастырып, соңғы кезеңде әр қатысушы жетекші кітапханашының көмегімен қабырға газетін жасады. Болашаққа жол ашып, ақылды балаға сыйлыққа, ақылдым атты сөз бен ойдан сұлулығы кітапта екенін ұғындыра отырып, орталық балалар кітапханасын тұрақты оқырманымын. Аты жөнім Есемұрат Айзере Ержаққызы. Өнерлі өрге жүзер дегендей, өзімнің бір қырыммен, өнер мен білімді қатар ұстаған мен сіздерге ассалаумағалейкум деп сәлем бердім. Мен Ақылдым журналымен балалар кітапханасында таныс болдым. Ақылдым журналының әрбір бөлімі қатты ұнады. Мысалға, мектеп тынысы, ертегілер әлемі, зерек бала. Журналда оқырмандарға арналған түрлі ойындар мен ертегілер, логикалық есептер, шахмат, ақыл жастан асыл тастан дегендей халық мақалына сүйене отырып, Ақылдым журналы бірінші зерек дана балаларды шығарып қана қоймай, берері мол байқаулар ұйымдастырса, екінші Ақылдым журналы кітапханаға емес, мектептерге де таратылса, көлем жағы үлкейтілсе, үшінші, Facebook, Instagram және де тағы да басқа әлеуметтік желілерге таралып, өз оқырмандарын жинаса, тиімді жағы балалар түрлі ақпарат көздерін ала алады. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Байқауға Қызмет газетінің бас редакторы Нарымбетова Бейсенгүл мен Фараб Әмбебап ғылыми кітапханасының балалар бөлімінің меңгерушісі Байдәулетова Дана және Кентау мәдениет тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің сектор меңгерушісі Қадирова Малика қазылық етті. Байқау нәтижесінде бас жүлдені Әділхан Тоғжан, бірінші орынды Сейтжан Ажар, екінші орынды Абдуғаппар Маржан, үшінші орынды Камилханова Ильяна мен Әуелхан Балнұр иеленді. Жеңімпаз атанған Тоғжан Әділхан алдағы уақытта облыстық байқауда Кентау қаласының намысын қорғайтын болмақ. Бүгін ақылды балаға сыйлыққа ақылдым байқауы Кентау қаласында өтіп жатыр. Жалпы облыстық Фараб кітапханасы мен Ақылдым республикалық журналының бірігіп жасаған жобасы негізгі мақсат балаларды оқуға баулу. Кітапханаға келіп жүрген балдардың мерзімді басылым деген бөлім болады кітапқа. Соған назарын аудару. Өйткені жалпы оқудың өзі бір үлкен нәрседен бастап жібермейді ғой. Балаға кішкене нәрсе ұсынып көру керек алдымен. Ол жаңағы журнал бізде мерзімді басылымдар. Енді көп нәрсеге көз жеткізіп отырық. Кемшіліктерімізді өте көп балалардың қолына біз газет журнал бермейтінімізді біліп жатырмыз. Оған бала кінәлі емес, егер газет журнал не дегенде жауап бермей тұратын болса, оған біз үлкендер кінәліміз. Сондықтан бір жақсы бір серпіліс әкелген бір сондай жоба болып жатыр. Қатысушылардың көңілі де, қатысуға деген ниет тілегі де өте көп. Алда да жалғасын табады деп ойлаймыз.